дуалды оқу жүйесіне көшу деген бізде бір науқаншылыққа айналып кетті екен деп тілейміз. Қазір бізде орта мектепте оқып жатқан балаларда сен колледжге түсесің десе, оған біздің түлектердің ешқайсысы келісе қоймайды. Қалай тартуға болады оларды? Үкімет осы тараптан үлкен жұмыс атқару керек. Бұл біріншісі. Екіншісі, мына мектепте қазір психологияны өзгерту керек. Ең үлкен мәселе кәсіптік бағдар жоқ бізде Қазақстанда. Осы аптада Алла